Арыс қаласында орын алған апатпен күрес жалғасуда. Барлық сала қызметкерлері жұмыла кіріскен жұмыс өз нәтижесін беріп келеді. Бүгін қауіпті қалаға кіруге бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне рұқсат берілді. Тақырыпты Арысқа барған арна тілшісі Кенжехан Дүйсенбі жалғайды. Бұл әуесқой түсірілім зеңбірегі оғы түсіп, қорасы өрт көрінген шаңырақтағы көрініс, көлік өртеніп, оғдары көшеніп қопарған жағдайлар да арыста орын алған. Алайда бүкіл қала бүтіндей мұндай күйдемес, көп нысан алғашқы дүмпудің лебінен зардап шеккен. Алғашқы жарылыс қаладағы 7600 тұрғын үйдің 85%-ның шатырын қиратып, терезелерін сындырған. 25 маусым сағат 14:00-дегі ақпарат бойынша қазір Арыс қаласында төтенше жағдайлар қызметімен 45 өрт ошағы сөндірілген болатын. Оның ішінде 21 ол тұрғын үй, 9 шаруашылық құрылыстары және 19 дала өрті. Кешелі бері 39 мыңнан астам осы қаланың қызмет тұрғындары өз күшімен қаладан эвакуацияланды. Арыс қаласының әсіресе орталық көшелері көптеп зақымданған. Әсіресе мынау Қазыбек би бойында да біраз нысанның шатыры және терезелері сынған. Ал сауда нүктелері сол күйі ашық-шашық күйінде қалған. Алайда қала тыныштығын 350-ге жуық полиция қызметкері мен 580-ге жуық Ұлан ұлттық әскері күзетіп жатыр. Бұл бойынша тіпті мынау ұрлық бойынша алғашқы фактілерді тіркеліп үлгерген. Қаланы әскери қызметкерлер күні түні күзеткенімен оңай олжаға кенелгісі келгендерде табылыпты. Кезекшілік кезінде ұрлыққа байланысты үш оқиға орын алып күдіктілер тұтқындалған. Арыс қаласының өзінде мыңға жуық қызметкер тартқанбыз. Мұнда біз үш маусымда полиция қызметкерлерімен қоса біздің ұлттық ұланның 500-ден астам қызметкері осында үш маусымды тәулік бойы осында қалада көшелердің барлықтарын да біз бағыттамен үйлерді мына көріп жатсыздар. Базарларда кетіп қалған азаматтар бар, әлі заттарымен жатқан осында полиция қызметкерлерімен күзетіп жатырмыз қазір. Бір азамат күдікті болып көрініп бізге, ол азамат тексеру барысында оның қалтасынан травматикалық тапанша табылды. Ол тапанша ол азаматқа тіркелмеген, қарудың ешқандай құжаты жоқ. Сол себепті біз барлық ол кісінің данныйларын алып Арыс қалалық ішкі істер департаментіне тапсырдық. Қазіргі таңда тергеу жұмыстары жүргізілуде. Қаладағы жарылыстан кейін елдің көбі сыртқа қашса да қызмет орнында қалып қойғандар да бар екен. Соның бірі орталық базарда орналасқан банк күзетшісі Пернехан Бекмырзаев. Ол шыбын жанын шүберекке түйіп өзіне сеніп тапсырылған қызметті адал атқарған. Адал қарауыл әлі де өз жұмыс орнында. Өмірімізден де амал жоқ, қайтеміз? Қара көрік қой. Халықтың заты мияқта, халықтың ақшалары бар. Ол ешқаға кете алмаймыз ғой. Бәрі өшеді болып қой. Жарылыс тынысталғасын үй жайын көріп кетуге асыққан қала тұрғындарының қатары артуда. Алайда төтенше жағдайлар әлі сейілмегендіктен тұрғындарды қайта сыртқа шығару жұмыстары жалғасуда. Арысқа адамдарды жіберуге шектеу қойылған. Оны Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің 1800 сарбазы 50 техникасының күшімен жүзеге асыруда. Десек те дүние мүлкін уайымдап қауіпті аймақта жүргендер жетерлік. Документтерді әкетеміз, үйлерді көріп жатырық, ошым қара. Машинаның ішіндегі азын аулақ ақша береді, оны алып кетіпті. Ошым қара, үйдің ішіндегі азын аулақ майда. Үйдегі жағдай әйнектер сынған енді анау, жаңағы қысымнан, валынадан сынған шығар, былай қатты ештеңке жоқ алып баратқан. Арыстағы жарылыстан зардап шегіп медициналық көмекке жүгінушілер қатары 70-ке жетті. Екі азамат қайтыс болды. Облыста 22 эвакуациялық орындар дайындалып, тұрғындарды орналастырылды. Мұнда қазір 3566 адам бар, оның 623-і бала. Мұнда барлық тиісті көмектер жүргізілуде. Арыс қаласынан Кенжехан Дүйсенбі, Абай Құралбаев, Олжас Байтуов, Тұран Ньюс.